Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 26 50 8 702 267 43 93. Армысыз көрімен эфирде күндере бағдарламасы студияда Лиса Аманова. Рекетелі арнасы сіздерге 11-ші қаңтарға арналған мәдени іс-шаралар туралы ақпаратты сынады. Бүгін бүкіл әлемдік рахмет күні. Қаңтардың 11-і жылдың ең әдепті күні болып саналады. Бұл күні бүкіл әлемдік рахмет күні тойланады. Біріккен ұлттар ұйымымен ЮНЕСКО-ның бастамасымен пайда болған бұл мерекенің өзіндік мағынасы мол. Өйткені бұл мерекені азаматтығына, ұлтына, діні сенімдеріне қарамастан бүкіл әлем болып тойлайды. Бүгін қоныс спорт кешенінде Қазақстан чемпионатының аясында шағын футболдан Ақтөбе Қайрат командаларының ойыны өтеді. Басталуы кешкі сағат 19:00-де. Локомотив кинотеатрындағы жаңа фильмдер туралы ақпаратқа назар аударыңыздар. «Пять причин не влюбиться в казаха». Фильм Динара есімді бойжеткен туралы. Ол шетелде білім алған, енді француз жігітке тұрмысқа шығуды армандайды. Бірақ Динараның отбасы шетелдік күйеу балаға түбегейлі қарсы. Жағдайды өзгертпек болған Динара кішігірім қулыққа барады. Ол дарханатты таксист жігітпен келісіп, қазақ жігіттерінің жоқ дегенде 5 кемшілігін көрсетуді жоспарлайды. Мен сені сөйімен. Мен сені түсінбеймін. Ну какая разница, казах или француз? А я его люблю, понимаешь? Поэтому я придумала найти парня казаха, который сначала понравится моему отцу. Очень приятно. А потом разочарует. Я не понимаю, что здесь делаю? Ты вырубилась? Я не знал, куда тебя отвезти. Кто так опаздывает? Еще на минут 40 опоздаете, сказала. А мы вам, папа, не говорили? Дархан просто параллельно работает в стриптиз-клубе. Дараш! Жюль приехал. Жюль! Салем. Симонами. Он приветствует тебя. Пап? Тебя отца не жалко? А ему меня не жалко? Ты знаешь, Оскар, Динарочка права. Джуль для нее лучший вариант. А? Ты что слушаешь? Что, страдать любишь, что ли? Шумкин только зараз, Алай, Сарашка, че, испугались? Дархан, всем бы? Да. Твой отец никак во мне не сможет разочароваться. Я же сказал. А все казахи идеальны. Я тебе как минимум 5 причин найду не влюбиться в казах. Назарларыңызға қаңтардың 11-ні арналған ауырай мәліметін сынамыз. Мұртық ауданда күн күндіз 8, түнде 24 градусқа дейін салқындайды, қар жауады. Ағыда күн бұлтты, сынапағынасы күндіз 9, түнде 29 градусты көрсетеді. Жауын шашын болмайды. Қынтау ауданында ауырай күндіз 10, түнде сынапағынасы 26 градусқа дейін салқындайды. Бадамшада сынапағынасы күндіз 10, түнде 26 градусқа дейін төмендейді, күн бұлтты. Және Шалқар ауданында сынапағынасы күндіз 9 градусты, түнде 28 градусты көрсетеді, күн бұлтты. Рекетел арнасы ауарайы қандай болмасын, сіздерге көтеріңгі көңіл көтілейді. Студияда болған Лиса Аманова, келесі жүздескенше. Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 56 50 8 702 267 43 93.